Сәлем, құрметті менің көрермендерім. Қалдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз қалай? Ал менің бүгін көңіл күйім күшті. Және де бүгін мастер-классында сіздерге керемет жайнамаздың тігілу тәсілін көрсететін боламын. Мынандай сумочкасымен, мынандай бауларын қалай тағатынымызды. Және де біздің жайнамаз көпшіліктердің сұрауы бойынша, сұрақтарыңыз бойынша стёганый велюрды таппай жатырмыз. Асыл затуында велюрлар қай жерде сатады, біздің қаламызда жоқ екен деген үшін біз жаңадан жайнамаз шығаруға бүгін ниет еттім. Бұл жайнамаз мінекей мұсылманский жасыл түстен әдемі, күшті және де жұмсақ, мамық, мінекей қараңыздар, көктелген. Бұл мынандай поролоннан істейтін боламыз. Мынандай поролон 2 метр, 2-ге 1. Ені 1 метр, ұзындығы 2 метр поролоннан мен осылай қылып қиып алып, осындай әдемі жайнамаз жасадым. Және де жақында мен диванды тіккен болатын мынандай неведен, стёганый велюрдан. Бұның қалдықтарын мен қиып, осындай жайнамазымды шеттерін рамочка қойып, осылай өрнектедім, достарым. Неке көріңіздер, сіздер де басқа матасын матадан алып, осылай өрнектесеңіздер де болады. Фурнитуралар сататын жерде мынандай айшық сатып алдым. Мынаны қараңыздар, мына жерде бір кішкене бірдеңе болсын деп, осыны бүйтіп тігіп қойдым дәл ортасына. Қандай керемет, жұмсақ, астарына мінекей мынандай велюрым бар еді. Соны тіге салдым. Міне көктелген жері тұр. Өте керемет, әдемі жайнамаз шығайын деп тұр. Сыйлыққа жақсы кетеді. Және де мынандай 50-ге 1 метрден, мына жағы 50, ал ұзындығы 1 метрден мен мынандай қылып кестелетіп тіктірдім. Мына кесте тігетін машинкасы бар адамдарға неке осындай қалташа жасап қойдым. Енді мына жайнамазды беруге де қандай әдемі, ыңғайлы, былай қылып жайнамаз аяқ астында жатпайды, я көрінген жерге лақтырып тастамайды. Оқып болғаннан кейін өзінің мінекей қалташасы бар, таза тұрады, және бала шаға ұстап оны неғып кетпейді. Былайына міне бейтіп алып қоятты, байлап, мінекей. Мынау міне әкешім ниетің қабыл болсын деген мінекей әкесіне осындай сыйлық жасап жатқан кісілерге өте керемет. Басқа да намаз оқитын қымбатты жандарыңызға да осылай жасап берсеңіз, күшті және де арзан және де ыңғайлы машинкаңыз да жұмыс істейді, және де өзіңіз де мынадан көп опыт аласыз. Ал енді қалай бастайтынымызды сіздерге көрсетейін. Бізге ең бастысы, мына көргендей жайнамаздың ортасына тігілетін мына велюрымыз керек. Міне, бұның ортасы 50 сантиметр болғанда жетеді. Мен 52 қылып алдым ау шамамен. Мінекей, міне 54 қылып алыппын, қыздар. Тігісіне де кетеді депті. 54 сантиметрлік, ал былайынан 1,8, 1 метр 8 сантиметр ұзындығы. Кейін сіздерге размерін көрсетіп қоямын, видеомды ақырына дейін көрсеңіздер. Бұл жайнамазымыздың ортасындағы материалы. Ал мыналар мінекей 11 сантиметрден, міне 11 сантиметрден теңдей қылып бөлдім. Бұл екі шетіне кететін, жайнамазын екі шетіне кететін мынандай өрнек. Мінекей қыздар, мынау жерде мынау екі түрлі болмау үшін біз тігерден алдын мына ворсты астыға қарап тұр, мынау ворсты кері. Сол үшін бірдей болу үшін мінекей енді бірдей болды. Бұл жайнамазымыздың ең бас жағы мынандай айшық тігілетін жері мінекей. Міне айшығымды дайындап қойдым. Астарына осындай бір осындай велюрдан да болса да болады, болмаса мынандай да болады. Мінекей. Біздің жайнамазымыздың размері шамамен 75-ге, міне 75-ге 1,8 қой. Ұзындығы 1,8, ал ені 75 болады. 1 сантиметр тігісіне кеткен жағдайда 73 шамамен сондай болады. Бұл астары мінекей, мынау беті. Ал енді сумочкасына келетін болса, сумочкасы міне мынандай қылып мен пішіп, мына кесте тігетін қызға апарып бердім. Ол қыз маған өстіп керекті жазуымды жазып берді. Енді мен осы сумкам, міне қараңыз, мына жағы 50,
шамамен да енді айтайын сіздерге, міне 52 екен, тігіске кетеді 52 деп алсаңыз болады. Ал ұзындығы ровно 1 сантиметр, міне. Сол кезде мына екеуі қосылған кезде жай ғана мынандай қалташа тігіп шығарамыз, мынандай дорбаша сияқты, дорба сияқты. Осы мынандай қылып, бұған мынандай осыған түстес, және мына ниткасына алтын жіппен тігілген, сары жіппен. Осындай алтын араласқан, осындай қамат сатып алдым. Бұдан мен 3 метр сатып алдым. Қыздар, мынаған 1,5 кетті. Және мынаған да 1,5 кетті. Есіңізде болса, мына жағы 50, мына жағы 51 сантиметр, 1 метр болады ғой. Тағы жарты сантиметр кіттай артықтау байлануына. Ал, құрметті көрермендерім, маған қоңырау шамыма басып қоюды ұмытпаңыздар. Жаңа мастер-класстардан құр қалмаңыздар. Уақытымен көріп отырсаңыздар, өзіңізге жақсы болады. Сіздерге сәттілік тілеймін. Ал, кеттік. Ең бірінші, қыздар, мінекей жайнамазымыздың бас жағындағы мына екі немені қосамыз. Бұлай көріп аласыздар, бағанағы мен айтқандай, бұлайынан түсіп қалмасын. Мына жағы басқа түс, мына жағы қоңыр, мына жағы ақшыл болып қалады, мінекей. Енді мінекей бізді мына жайнамазымыздың басына тігілетін осындайымыз дайын болды. Енді ортасынан тағы бір жүреміз. Мінекей достарым, енді мына өзім велюрімнің мына жеріне мынандай қайрылған жер түсіп қапты да, міне. Осындай велюр болған, мынандай қайрылған болған. Сол үшін мен осыны ортасына жібердім. Дәл осы сызықты дәл ортасына түсу үшін мінекей екі жағын бірдей қылып пішіп алдым. Солай, мына мата расход болмау үшін осылай жасауға тура келді. Және де мына тігілген жерді де ұйқасып кету үшін дәл осы жерге бейтіп тігіп жіберетін боламын. Ол үшін бірінші тексереміз, ворс астыға қарайса, онда мынау жайнамаздың басы болады, бас жағы болады. Мінекей бейтіп беттестіріп аламыз. Мінекей мына сызығымен мына сызығы беттесу керек. Тура келіп, оны бетіп тайып кетпей үшін инелерімізді қыстырып аламыз. Міне қыздар, мен инемді өткізіп қойдым. Дәл сол сызыққа. Ал кеттігін машинкаға салып аламыз. Салардан алдында мына ортадан бастаған дұрыс деп ойлаймын. Мына жақтан бастағаннан көре. Енді дәл өсті, мына ортасынан ар жақ қарап жүреміз. Міне қыздар айтқандай, міне ворсты астыға қарап тұр. Енді инесін алып көреміз. Мінекей, міне сызықпен сызық түсіп тұр. Күшті болды, қыздар. Енді екі шетін қалай жинаймыз? Ол үшін бұл енді сәл уақытыңызды алады, өйткені бұны біз қолмен жинаймыз. Тағы да қарап аламыз, мына ворсты мына жаққа, темный жағын аламыз, қыздар түсін. Мінекей. Болмаса бейтіп қойып көріңіздер, ерінбеңіздер. Бірдей сияқты. Мына жағы әдемі қанық түс болып тұрген. Осы жағын аламыз. Сол қыздар, мен сіздерге кеңес беремін. Мынандай сәл мына жағында артықтау қылып аламыз. Кейін тігілген кезде тартылып кетуі мүмкін. Міне осылай мына жағын қолмен көктеп шығу керек. Неге десеңіздер, мына мата велюр. Велюрді білесіздер, оның көзі бар. Ол сәл қанша бір өлшеп, сантиметрмен, миллиметрмен өлшеген жағдайда да ол қисық кетеді. Сол үшін бірінші қолмен неғып басаңыздар, бірден қатеңіз байқалады, қолмен тез сөгітесіз және уақытыңызды үнемдейсіз. Ал кеттік. Тағы да бір кеңес беруім, осындай жасыл түспен көктеп шықсаңыздар. Кейін уақытыңызды құртпай, бірден былай қаратып, үстінен басып жіберіп тіксеңіздер де уақытыңызды үнемдейсіз. Ал кеттік. Ашып көрсет. Мінекей достарым, міне былайнан болып жатыр. Керемет болып жатыр, Мінекей қыздар, мына жерді мен көктеп алдым қолмен, аккуратно қылып.
Енді міне нәтижесін қараңыздар. Енді осы жағынан біз мына жақты тікпейміз, бірден осы мына бетін тігіп шығамыз былайынан, және былай. Болды, сосын астарына қосамыз. Ал, кеттік. Мынаның үстімен тігіп шығамыз. Мынаған емес, мына ортасына велюр емес, мына үстіндегі шетіндегі велюрмен кетеміз. Былайынан қайырып аламыз, міне, былайынан. Былай емес, былайынан. Сол кезде бұл сетінеп неғып кетпейді. Не былайынан түзу сызық қылып 0,1 миллиметрмен тігіп шығамыз. Мінеки достарым, былайынан түсті. Енді қазір мына жер поролон салынғаннан кейін бір-біріне тартылып әдемі болып түзу болып шығады. Енді мына астарын тікпестен бұрын мына айшықпен жұлдызымызды тігіп аламыз. Дәл мына сызықтың ортасына, бұл жайнамазымыздың дәл ортасы. Өзінің тігетін жерлері бар екен, мінеки. Жасыл жіппен. Міне мына астарын қойып алдық, беттестіріп бір-біріне. Жаңа айтқандай, мынаның ворсты қарама қайшы болу керек, чтобы тайып кетпеу үшін. Мінеки беттестіріп алдық. Жаңа тегіз тігілу үшін инемен жинап аламыз шеттерін. Өте жақындатудың керегі жоқ, тек осына. Өте шетке жақындатпаймыз, өйткені жерге тігіс түсіп, сәл алшақтау қылып аламыз. Ал құрметті көрермендер, ризамын менің видеомды соңына дейін көріп отырсыздар. Міне біз осындай жерге келіп қалдық. Міне астары мен бетін бір-біріне қабаттастырып, былай қылып сәл тігетін тігістен сәл бір 2-3 сантиметр ар жағынан мынаны былай булавкамен, мынандай инемен жинап шығамыз. Қисайып кетпеу үшін. Білесіздер, мына астарын өте көзі бар материал. Бұл қисайып кете береді. Сол үшін тіккен кезіне қисайып кетпеу үшін біз беттестіріп, былайынан ине қапсыртып аламыз. Машинаға салардан алдын мінеки жайнамазымыздың бас жағынан бастаймыз. 2 қапталынан емес, мына төбесінен бастаймыз. Бисмилля. Төбесін жүріп болғаннан кейін келесі қапталына қойып аламыз. Айта берейін бе? Мінеки мына 3 невесін тігіп алдық. Тек мына жерін қалтырамыз. Мына енін, өткен бұл жеріне мына поролонды қиып саламыз қазір. Мені жаңа қадаған инелерімізді алып тастап, оң қаратып көреміз. Мінеки былайынан оң қаратқанда, мінеки астарымыз тігілді. Өте керемет болды, мінеки қараңыздар. Қазір поролон салған кезде білінбей кетеді даже. Мінеки қандай әдемі, богатый көрінетін осындай жайнамазымыз дайын болды. Енді поролонымызға келеміз. Не поролонымыз? Мен мына жерді бағана қателесіп былайынан бөліп қойыппын. Негізі мына жағынан енінен 1 метр болғандықтан, ал біздің жайнамазымыз 1 метр емес, 1,10 ұзындығы. Сол үшін біз мына жақтан қазір 1,10 қылып өлшеп аламыз. Негізі 1,8, 1,5 сантиметр болуы мүмкін да, құрметті көрермендер. Оны қазір енді мына тігістеріне қанша кеткенін білеміз. Мынаны қиып ішіне салғаннан кейін білеміз. Артықтау қылып алғаннан еш ұтылмаймыз. Мінеки жайнамазымыз 1,9 екен. Примерно мына жерден енді тігіске кететін болса 1,7-8 кетеді екенді.
Сол үшін біз қазір или 1-9 қылып алайық. Кейін артық болса қиып жіберуге оңай болады. Мінекей ені 70 екен. Мінекей мен поролонымды қиып алдым. Енді қазір жайнамазымыздың ішіне салып көреміз. Артық жерін қиып тастаймыз. Ол үшін жайнамазымызды қайтадан теріс айналдырып, екі бұрышынан, мына екі бұрышын келтіріп алып, неге ұстап тұрып, бұлай кигізе саламыз. Мінекей, құрметті көрермендер, біз поролонымызды салып алдық. Міне жайнамазымызға идеально жатып тұр. Міне енді мына астарын бүйтіп өлшеп алдық. Примерно бірдей болу үшін. Мына жағынан сызып алдық. Енді әдемілеп қиып аламыз. Мінекей, құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, мына жағы жақсы тұр. Міне бұрышына бұрыш сай бол. Мына жағы сәл көтеріп тұр. Неге дегенде, міне поролон уже қайырылып жатыр. Значит, 1 сантиметр мен жағы артық қылып алдым ғой. Не қылсам, мына велюрның көзі бар, бір жері саз болғанмен бір жері тар болып қалуы мүмкін. Я өте кең болып қалуы мүмкін деген оймен мен сәл үлкен алдым. Енді соны қиып тастаймын. 1 сантиметр қиып тастаймын. Сол кезде туры келеді екен. Қайтадан мынаны шешеміз. Құрметті көрермендер, мінекей жайнамазымыздың ақырғы сәттері қалды. Мінекей мынандай қылып төсеп жайғастырып алғаннан кейін поролонды тегістеп қолымызбен бүйтіп, енді мына шетпен қолмен көктеп шығамыз. Былайынан, былайынан және былайынан. Және де мына жағында ішке қаратып, қазір көресіздер, қолмен жүреміз. Кейін машинкамен жүргеннен кейін бұл қолмен көктелген жіптерді алып тастаймыз. Неге қолмен көктейміз? Өйткені бірдей машинкаға салсақ, мына астарын қатты тартып алып кетеді машина, сонымен мынандай болып қалады. Бір жағы көтеріліп, бір жағы басылып, өйткені астарын көп алып жіберу мүмкін. Сол үшін қазір қолмен жинап шығамыз. Бастаймыз. Дәл осы бұрышынан бастаймыз, қыздар. Инемізді тығып аламыз да кетеміз дальше. Ары қарай міне. Ірі-ірі қылып алсаңыздар да болады. Ең бастысы машинкаға салған кезде біздің астарымыз ортасына қарап тайып кетпеу керек. Мінекей мен 4 жағынан қолмен көктеп шықтым. Достарым, мінекей. Енді смело машинкаға салып аламыз осыны. Ірі тігіске саламыз. Мына неве жақты ірі тігіске қойып саламыз. Міне асты былай болды. Мінекей. Асты мінекей саз болып тұр. Егер де бірдей машинкаға салатын болғандықтан мына жағы тартылып тұратын еді. Енді қазір әр неве өзінің невесінде тұр. Мінекей, құрметті көрермендер, міне 4-ке ірі, ең ірісіне қойып алдым. Тіке тігісте тұр. Мынаны да 4-ке қойдым. Мына жағында кімнің машинкалері осындай жанноме болса, ал мына жіпті беріп отыратын жағын 6-ға қойып алдым. Сондай ірі тігіске. Және қалын мата тігетін невеге қойып қойдым да. Енді жайнамазымызды бісміллә деп мінекей мына жағынан бастаймыз. Лавкадан өткізген кезде міне тігісіміз мына тігістің ішіне іш қарай мына жағынан түсу керек мінекей. Мына жақа емес, я мына шетіне емес, әл дәл осының ортасымен түскен кезде көрінбей тұрады да, әдемі болып шығады тігісіміз. Енді асықпай ұстап отырып машинкамызға көмектесіп тігеміз.
мынаның ортасымен жүріп отырмыз. Міне тігістің үстінен емес, қапталынан, жанынан ұстап отырып тігемін. Мына артық мата ар жаққа да бер жаққа да өтіп кеткен жоқ. Тіке тігіс міне жайнамаздың шеті осылай идеально жатып тұрады. Құрметті көрермендер, мына сумочкамыздың бірінші мына бір қапталын тігіп аламыз. Ең бірінші осы қапталын тігеміз. Мына бір қапталын тігіп алғанымыз, мынандай жібіміз ортасынан өтетіндей, міне мынандай қылып тігіп алу үшін бір тұтас қылып былайынан жібіміз өтетіндей қылып тігуіміз үшін біз осы жағын тігіп алдық. Жібі былайынан болады. Қиып тастаймызды. Оттықпен кіттай басын күйдіріп, сәл күте тұрамыз кіттай. Бұл ленталар өзіне алады. Енді мінекей мынандай неве сатып алғанмын, міне көріңіздер. Екі жағына екеу. Мына невеміз сетінеп кетпеу үшін. Енді осыны басып тұрып, міне ортасынан өткіземіз. Сәл күтеміз. Міне былай мынандай ұшын шығарып аламыз. Міне мынаған оңай кіру үшін. Мінекей бүйтіп шыққаннан тартып алып, мына жағын бүйтіп түйе саламыз. Қаттырақ түйіп, түйгеннен кейін міне артық жерін қиып, сол кезде міне мынау ұстап тұрады. Мынау мінекей бауымыздың екі шеті дайын болды. Енді осыны бір шетіне салып қойып, мінекей былайынан қайырып тігіп кете береміз. Міне. Мінекей, құрметті көрермендер, қалтамыз дайын. Міне мынау өтетін жолдары да дайын. Жібіміздің міне осыған жайнамазымызды орап салып беру үшін өте ыңғайлы қалташа болды. Міне мына бірінші үлгідегідей болайын деп тұр. Енді мына жерден қазір көктеп шығамыз машинкаға салып, мына сызықтың бойымен. Сол кезде мына ортасындағы велюрымыз ар жаққа тартылады, тегістеледі беті. Сол кезде болашақта мына поролонымыз тайып кетпейтін болады. Және де астын бүйтіп көктеп шығамыз, жайнамазымыз дайын болады. Неге құрметті көрермендер, біз машинкамен жаңағы қолмен көктелген үстіме өтіп шықтық. Мінекей қандай идеальный болып тұр. Бір жағында көтерілмей, жайнамазымыз тегіс жерге жатып тұр, мінекей столдың үстіне. Мінекей алдыңғы қолмен көктеген жерлерді оңай ғана бүйтіп сөгітіп алып тастаймыз. Сол кезде әдемі болады. Міне біз мына жақтарында көктеген едік, есіңізде болса, бұл жағында былайынан қолмен көктелген жіптерді алып тастаймыз. Ол өте тез сөгітіледі, өйткені біз ірі қылып тігіп алдық. Мінекей арты да тегіс тігілді. Өйткені біз алдын бұл жерді көктеп алған үшін ешқандай мата бір жаққа ауып кеткен жоқ. Мінекей дайын жайнамазымызды осылай әдемілеп жинап, мына өзінің қабына салып қоямыз. Мынау керемет сыйлық болды, қыздар. Мінекей осы мастер-класты жақсылап соңына дейін көрсеңіздер, мінекей осындай нәтижеге жетесіздер. Оңай және тез. Бауын байлап, мінекей жайнамазы аяқ астында тұрмайды, өзінің қалтасында әдемі болып тұруына күшті болады. Қандай екі әдемі сыйлық.